Петропавл қалалық әкімдігі ашық есік күнін өткізді. Облыстық кітапханада қала басшысы Серік Мұхамедиев пен мемлекеттік органдардың басшылары тұрғындарды қабылдады. Кездесуге келгендердің көпшілігі бір орнан жылжымай тұрған баспана кезегі жайлы шағымданды. Қала әкіміне өзінің мәселесімен ең бірінші жүгінген жандардың бірі Рауза Баударбекова. 75 жастағы зейнеткер 2009 жылдан бері әлеуметтік осал топ өкілі ретінде баспана кезегінде тұр. Қазір ол тізімде 361-ші. Айтуынша өз аядай жерді жалдап тұрады. Пәтер кезегі тым баяу жылжып жатқанына наразы. Серік Мұхамедиев қала тұрғынының сауалына жауап берді. 269-ға дейін примерно очередь өтеді. Да. Иә. Биыл, иә. Енді келесі жылға енді өтеш шығар. Бил жоқ. Совсем жоқ па? Резервный. Резерв тоже жоқ па сіздерде? Резерв болмайды, бізде очередь бойынша беріліп отыр. Сіздің алдыңызда 361 адам бар, сол кісілер алып отырады. Келесі болып Серік Мұхамедиевтің қабылдауына Сергей Сазонов келді. Оның жалғыз баспанасы саяжайда орналасқан, үй су тасқыны кезінде зақымданған, сол себепті комиссия шешімі бойынша жөндеуге жарамсыз деп танылды. Сергей бұл шешіммен келіспейді, оның пікірінше үйді қайта қалпына келтіруге болады. Сыну 5 годиков. Менің 5 жастағы ұлым мен 3 жастағы қызым бар, әйелім жүкті. Қазір денсаулығыма байланысты пәтер кезегінде тұрмын. Кезегім ақырын жылжып жатыр. Жақында менің саяжайдағы үйімді апатты деп таныды. Бұл менің жалғыз баспанам. Басқа тұратын жерім жоқ. Бұл мәселені қалай шешсе болады? Қала әкімі жауапты органдарға саяжайды қайтадан тексерістен өткізуді тапсырды. Возьмите технический надзор, нормальную техническую компанию. Посмотрите, что можно сделать по восстановлению дома. Если есть риски того, что дом может приносить угрозу жизни, мы не будем его признавать. Я с вами согласен. Просто поймите правильно. Люди, которые делают, пришли ребята, где Сережа, мы тебе сделаем. Ну нельзя его трогать. Я знаю, что деревянные дома можно поставить, ну, вернуть там, на место. Это ролики, все готово. Да. Домкратом, где-то что-то там это. Я мог бы сам. Но мне нужно просто материальная помощь. Специалиста возьмите, посмотрите. Если возможно восстановить, значит, осметьте и предоставьте на ремонт деньги. Кездесуге Петропавлдың 50-ге жуық тұрғыны келді. Ұлан Адырыс, Қуанар Абдырахманов, жаңалықтар қызметі.